Сәлеметсізбе, менің атым Светлана Ушакова. Бүгін мен халықтың қатысуы туралы әңгімелегім келеді. Оның механизмдері туралы. Оны Қазақстанда қалай қолдануға болады. Және жұртшылықтың қатысуының халықаралық стандарттары қандай. Алдымен теорияға аздап тоқталайық. Қоғамдық қатысу дегеніміз не? Қазіргі уақытта бұл өте кең тараған әрі әлде нақты анықтала қоймаған термин. Қоғамдық қатысумен қатар бүгінде әлеуметтік қатысу, азаматтық қатысу және саяси қатысу сияқты тағы да басқа түрлері бар. Шынымды айтсам, мен бүгін қоғамдық қатысудың екі белгісін қамтитын формасына тоқталғым келеді. Горизонталды, вертикалды. Бүгін мен әдетте бұқаралық, саяси, оның ішінде көпшіліктің қатысуы деп аталатын вертикалды қоғамдық қатысуға тоқталғым келеді. Бұл жұртшылықтың жағдайды өзгерту үшін әрі қабылданатын шешімге әсер ету үшін ұйымдармен, жұртшылықпен, билікпен, бизнес құрылымдармен жағдайды өзгерту және шешім қабылдау үдерісіне әрекет етуін білдіреді. Қоғамдық қатысу деген бұл тұрақты процесс, бұл бір реттік әрекет емес, үнемі болып тұратын әрі болуға тиіс нәрсе. Жұртшылықтың қатысуымен болатын басты маңызды нәрселер, негізгі ойлар ретінде мен үш нәрсені атап өткім келеді. Жұртшылық туралы толық түсінікке жету не болып жатыр, қандай шешімдер қабылданады. Толық ақпарат. Үшінші, халықтан пікірлер мен кері байланыстарды белсенді жинау. Өйткені мемлекеттік органдар қабылдаған шешімдер кейін жүзеге ассын десек, әрі кез келген адамға шынымен пайда келсін десек, билік өкілдері біздің қажеттіліктерімізге қатысты ортақ пікірді ескеру керек. Қоғамдық қатысуда не маңызды? Қоғамдық қатысуға қатысты міндетті түрде орындалуға тиіс бірнеше жайт бар. Біріншісі, бұл азаматтардың шешім қабылдау процесіне араласуы, яғни азаматтар айналада болып жатқан оқиғаларды біліп, хабардар болып, оған қатысты көзқарастарын білдіруде белсенділік танытулары керек. Олардың шешім қабылдауға әсер ете алатындай мүмкіндігі болу керек. Сондай-ақ, бұл шешімнің орындалуын бақылайтын мүмкіндіктің тәртібі белгіленуі керек. Жергілікті мәселелерді шешуде қоғамның қатысуы маңызды. Мысалы, ауылдың қасында, жайылымда, карьердің басында және пайдалануға қажет емес, тағы да басқа кәсіпорын, жол салу туралы шешім шығарларды. Қоғамдық қатысу практикасының теориясында бірнеше форма бар. Түрлі тәсілдер бар, бірақ практикалық мысалдар туралы әңгімемізді жалғастыру үшін мен оның негізгі үш кезеңіне, яғни жұртшылықтың қатысу формаларына тоқталғым келеді. Біріншісі, қоғамдық қатысуды көз алдымызға несіз елестете алмаймыз. Бұл ақпарат беру. Ақпарат беру тек ақпаратты жеткізу ғана емес, ол белсенді түрде жеткізілген әрі қызықтыратындай болуға тиіс. Яғни ақпаратты таратушы кез келген мемлекеттік орган немесе ұйым болмаса, бизнес құрылым болсын, олар тиісті адамдарға ақпараттың жетуін қадағалау керек. Екіншісі, кеңес беру дегеніміз ұйымдардың мүдделі тараптардан ақыл кеңес алуы мақсатында оларға жүгіну. Осылайша қандай да бір шешім не әрекет адамдардың мүдделеріне қатысты болып, ең тиімді шешімді тануға көмек болады. Кеңесу дұрыс жүзеге асырылғанда, мүдделі тараптардың пікірі ескеріліп, шешім содан кейін қана шығарылады. Үшіншісі, қоғамның тікелей қатысуы немесе жұртшылық шешім қабылдаудың өзіне әсер ететін кез, немесе тура шешім қабылдау процесіне қатысатын кез. Егер олар бизнес құрылымдармен, мемлекеттік органдармен құқықтары тең болса, бұл өте тамаша болмақ. Бұл элементтердің барлығы бір-бірімен байланысты екенін түсіну өте маңызды. Яғни егер бізде ақпарат тарату, кеңес беру және тағы да басқа процедуралар тиісті деңгейде жолға қойылмаса, онда біз қоғамның тікелей қатысуын қамтамасыз ете алмаймыз. Мұның бәрі халықаралық стандарттар талаптарына негізделген. Жалпы алғанда, қоғамның қатысуы ғана емес, кез келген процесте халықаралық стандарттар туралы айта бастағанда, мысалы маған бұл мемлекетке не үшін қажет екенін түсіну өте маңызды. Және бұл халыққа қандай пайда әкелуі мүмкін. Өйткені біз қалай болғанда да мемлекеттік басқару жүйесімен өмір сүреміз. Шешім қабылдау процесі мемлекеттік деңгейде өтеді. Менің ойымша, бізге бұл процеске жұртшылық ретінде әсер ету үшін мемлекет бұл процестердің жүзеге асуынан, әсіресе қоғамның қатысуынан нені күтеді? Соны білу маңызды.
Сонымен, бүгінгі таңда Қазақстан дамыған, тиімді қоғамның толық қанды қатысуын қажет ететін бірқатар халықаралық бағдарламалық бастамаларға қосылды. Бұл бастамаларға жататындар мыналар. Өндіруші өнеркәсіптің ашықтығы бастамасы. Қазақстан оған 2005 жылы қосылды. Қазақстан экономикалық ынтымақтастық пен даму ұйымы клубына кіруге ұмтылды. Ашық үкімет серіктестігі деген бұл ашық үкімет. Сондай Қазақстан Орхус конвенциясының және мен тізімге енгізбейтін басқа да бірқатар конвенциялардың мүшесі. Бұл халықаралық декларациялар халықтың бастамасы талаптардың бәрінің көздегені қоғамның қатысуының дамуы сияқты негізгі принциптердің бірін қамту. Олардың стандарттарында қоғамның қатысуы міндетті түрде құрылымдарға негізделуге тиіс деп анық көрсетілген. Бұл ретте құрылымдар мемлекеттік құрылымдармен де, бизнес құрылымдармен де еркін, тәуелсіз және тең құқықтарды жүзеге асыру үшін қоғамға шешім қабылдауға әсер етуге мүмкіндік беру керек. Қоғамдық ұйымдардың дамуын қолдау. Біз оларды коммерциялық емес ұйымдар деп те, қоғамдық ұйымдар деп те атаймыз. Яғни, бұл олардың мүдделерін қорғайтын азаматтардың басын қосатын кез келген құрылымдар. Екіншіден, конституциялық органдарда, диалог алаңдарында бәрінің құқығы тең, бірдей әрекет ете алатындай жағдай жасау керек. Қоғамдық қатысуды Қазақстанда қалай жүзеге асыруға және қолдануға болады? Бізде қандай мүмкіндіктер мен шектеулер бар екеніне тоқталып өтейік. Мен қоғамдық кеңестер, диалог алаңдарындағы консультативтік кеңесші органдар, мемлекеттік бағдарламалардың, үкіметтің іс-әрекеттері мен жергілікті өзін-өзі басқарудың бағалануын бақылау мүмкіндігі туралы сөз қозғағым келеді. Қазіргі уақытта бізде қоғамдық ұйымдарға да, жекелеген азаматтарға да қоғамдық бақылауды жүзеге асыруға, Қазақстанның әртүрлі деңгейдегі қоғамның қатысуына мүмкіндік беретін тәп-тәуір заңнамалық база бар. Біріншіден, бұл әрине Қазақстан Республикасының конституциясы 33-ші бап. Онда Қазақстан Республикасының азаматтары мемлекеттік істерді басқаруға тікелей және өз өкілдер арқылы қатысуға құқылы делінген. Бұл үшін жеке өтініш беріңіз, сондай-ақ мемлекеттік органдар мен жергілікті өзін-өзі басқару органдарына ұжымдық өтініштер жіберіңіз. Бұдан басқа заңдар деңгейінде қоғамдық бақылау және қоғамның қатысуын жүзеге асыруға тиіс байыпты құқықтар бар. Біріншіден бұл 2021 жылы ақпанда қабылданған экологиялық кодекс пен қоғамдық бақылаудың 199-ші бабы. Ал екіншісі 2013 жылғы сәуірдегі мемлекеттік қызметтер туралы заң. Ақпаратқа қол жеткізу туралы заң, қоғамдық кеңестер туралы заң. Сонымен қатар 18 тамызда қабылданған мемлекеттік әлеуметтік тапсырысты бақылауды жүзеге асыру мониторингісін қалыптастыру ережесі. Бүгінгі таңда Қазақстанда да халықтың қатысуын қамтамасыз етуге бағытталған бірнеше заңнамалық актілер талқыланып жатыр. Бұл қоғамдық бақылау туралы заң жобасы. Оны халық 2020 жылдың аяғында талқылай бастаған. Осыған дейін ол қоғамдық талқылаудан өтті. Қазіргі уақытта қоғамдық бақылау туралы заң жобасы өте маңызды тармақтарға назар аудартады. Мысалы, қоғамдық бақылаудың субъектісі кім? Яғни, бұл қоғамдық бақылауды кім пайдалана алады? Бұл жерде тек қоғамдық ұйымдар ғана емес, заңды тұлғалар ғана емес, сонымен қатар жеке тұлғалар да болатыны маңызды. Сонымен қатар қоғамдық бақылау объектілері, яғни біз әрекетін бақылайтын, яғни олардың қатарында мемлекеттік ұйымдарға қоса квази-мемлекеттік ұйымдар да бар. Бұл әрине Қазақстанның заңнамасы үшін тосын жаңалық. Бұл бізге қоғам ретінде өзіміздің, топтардың, қауымдастықтардың және тағы да басқа мүдделерін тиімді түрде қадағалауға мүмкіндік береді деп үміттенемін. Сондай-ақ биыл коммерциялық емес ұйымдарға, үкіметтік емес ұйымдарға қатысты құқықтық нормалар жиынтығын талқылау процесі басталды. Біз сәл бұрын айтқанымыздай, халықаралық стандарттарға сәйкес, қоғамдық ұйымдардың қызметі үшін жағымды құрылым, қолайлы орта, қолайлы кеңістік құруға қажет өте маңызды талап. Коммерциялық емес ұйымдардың қызметіне қатысты құқықтық нормалар жиынтығын талқылау өте маңызды сәт. Өйткені егер олар қабылданса, онда бұл Қазақстандағы халықтың қатысуын жүзеге асыруға байыпты негіз жасайды. Бүгінде Қазақстандағы қоғамның қатысу мүмкіндіктері қандай? Оны субъектілерге бөліп қарастыруға тырысып көрейік. Алғашқы субъект ретінде азаматтардың қоғамдық бірлестігін алайық. Яғни, сол баяғы коммерциялық емес, үкіметтік емес қоғамдық ұйымдар. Қоғамдық қатысудың қол жетімді формаларына жататындар
Бұл барлық мүмкін болатын диалог алаңдарында мемлекеттік органдар, немесе квази-мемлекеттік ұйымдар, консультативтік кеңесші органдар құратын жұмыс топтарына қатысу арқылы ақпарат алу және тарату, сонымен қатар кеңес беру. Оның ішінде заң жобаларын мемлекет дайындаған кезде, немесе мәжіліске түскен кезде талқылау бар. Сонымен қатар, біз азаматтардың бірлестігі ретінде мемлекеттік органдар мен квази-мемлекеттік ұйымдардың қызметін бақылауға мүмкіндігіміз бар. Қазір Қазақстанда бар қоғамдық қатысудың кейбір практикалық мысалдарын қарастырып өтейік. Ең алдымен біз шешім қабылдау процесіне бюджеттің ашықтығын талап ету арқылы әсер ете аламыз. Бүгінде Қазақстанда бюджетті жоспарлау мен бюджетті орындау кезеңдерінде азаматтық бюджетті құру мен ұсыну ережелері бар. Бұл бұйрық 2018 жылы қабылданды. Азаматтық бюджет термині нені білдіреді? Бұл мемлекеттік орган қандай бюджет жоспарлағанын, не жұмсалатынын жариялауға міндетті ғана емес, ол бюджет қалай жұмсалғанын, жоспарлаған нәтижеге орындалды ма жоқ па, және қандай нәтиже беретінін жариялауға тиіс. Бірақ азаматтық бюджет азаматтар үшін қол жетімді түсінікті тілде жариялану керек. Бүгінгі таңда Қазақстанда бюджеттің ашықтығына қатысу үшін ашық бюджеттер. Сонымен қатар ашық мемлекеттік бюджеттер электронды порталы жұмыс істейді. Онда барлық мемлекеттік органдар, барлық деңгейлерде бюджеттік жоспарлау туралы ақпаратты біз қарап, ұсыныстарымызды жіберуіміз үшін жүктеуге міндетті. Бұған қоса қабылданған бюджеттер жеке бюджет қаражатын жұмсауды дамыту нәтижелері бойынша ақпараттарды жүктеуі тиіс. Қоғамдық қатысуды жүзеге асырудың келесі мысалы мен өндіруші салалардың бастамасы туралы айтқым келеді. Жоғарыда айтып кеткенімдей, Қазақстан бұл халықаралық бастамаға 2005 жылы қосылды. Яғни осындай маңызды мерейтойымыз бар. Бұл бастама ең алдымен мемлекеттің өзінің табиғи ресурстарын өндіру мен сатудан қанша табыс табатыны және бұл ақшаның болашақта қалай жұмсалатыны туралы ақпарат ашуға бағытталған. Ашықтық бастамасының маңызды элементтерінің бірі бұл бастаманы іске асыру процесіне жұртшылықтың міндетті түрде тең қатысуы. Яғни жұртшылық өкілдері жер қойнауын пайдаланушылармен, мемлекеттік органдармен тең дәрежеде мүдделі тараптардың көп жақты деп аталатын тобына қатысады. Қазақстанда бұл үкімет жанынан құрылған, оған жер қойнауын пайдалану саласындағы уәкілетті үкімет өкілдері, сондай-ақ салық комитеті, қаржы министрлігі мен есеп комиссиясы кіретін көп тарапты кеңес. Компанияны «КазЭнерджи», «Мұнайгаз» өнеркәсібінің ірі ассоциациялары мен «Тау-кен» кәсіпорындарының қауымдастығы ұсынған. Жұртшылық тарапынан коммерциялық емес ұйымдардың мұндай бірлестігі диалог алаңын ұсынды. Шешім қабылдау процесіне жұртшылықтың шынмен қатысуына мүмкіндік беретін маңызды жетістіктердің бірі ашықтық бастамасы аясында талқылау мен шешім қабылдаудың қабылданған процедурасы деп айтқым келеді. Барлық шешімдер консенсус негізінде қабылданады. Консенсус шешім қабылдаудың ең қиын тәсілдерінің бірі, бірақ қазіргі уақытта ең тиімді, себебі консенсус қолданған кезде әр тараптың пікірі ескерілу керек. Барлық мүдделер үйлестіріледі, содан кейін өзара тиімді шешім қабылданады. Бұл элемент біздің заңнамаға өндіруші өнеркәсіптің ашықтығы бастамасы туралы меморандумға енгізілді. Бұл элемент менің ойымша шешім қабылдау процесіне шынымен әсер етуге мүмкіндік береді. Келесі маңызды мәселе бұл мүдделі тараптардың ұлттық кеңесі шеңберінде қабылданатын барлық шешімдер, барлық мүдделі тараптар үшін, яғни мемлекеттік органдар үшін және жер қойнауын пайдаланушылар үшін, ірі компаниялар үшін міндетті болып табылады. Ал өндіруші салалар үшін ашықтықты енгізу кезінде бұл қағидат халықтың ұсыныстары негізінде тәжірибеде бірнеше рет жүзеге асырылды. Мәселелер ұлттық кеңесте талқыланып, шешімдер қабылданды. Содан кейін ол заңнамада көрініс тапты. Қазақстан Республикасының заңнамасында. Өндіруші өнеркәсіптің ашықтығы бастамасына халықтың тиімді қатысуын қамтамасыз ететін тағы бір маңызды элемент ИПДО халықаралық стандарты бойынша қабылданған ашық хаттама. Сонымен ашық хаттамада барлық қоғам мүшелері бірінші кезекте мемлекеттік органдардың немесе жер қойнауын пайдаланушылардың ықпалы мен қысымынсыз дербес іріктелуі тиіс екендігі анық көрсетілген. Шешімді талқылау процесіне және шешім қабылдау процесіне бірдей қатысыңыз. Қоғамдық қатысудың келесі мысалы Қазақстандағы жергілікті басқару органдарын қарастырайық. Жергілікті өзін-өзі басқару ұйымдарын қысқаша ЖӨБО деп атайық.
Бүгінгі таңда оның аясында жұртшылықтың шешім қабылдау үдерісіне әсер ету үшін өкілеттіктер жеткілікті. Бұл ең алдымен халықтың жергілікті бюджет процесіне қатысуын білдіреді. Біз бәріміз дайындық кезеңіне қатысаламыз. Бұл жағдайда мемлекеттік органдар жұртшылықты басымдықтарды анықтауға, ұсыныстар енгізуге тартуға және осы ұсынысқа оң көзқарасты қалыптастыруға міндетті. Бюджетті қарау кезеңінде біз түзетулерді қабылдау үшін мақсатты топтың мүдделерін алға тартамыз. Бюджеттің орындалу кезеңінде біз қоғамдық бақылауда жүзеге асыраламыз. Біз бұған дейін бұл туралы талқылағанбыз. Бұл үшін бізде жақсы заңнамалық база бар. Бюджетті түзету кезінде мемлекеттік органдар сонымен қатар сізден біздің мүдделерімізді ескеруге және халықтан пікір жинауға міндетті. Және әрине бюджеттің атқарылуы туралы есеп беру кезінде мемлекеттік органдар оны ашық етіп, жұртшылықтың мұны білуіне көмектесуі керек. Бұған қоса, халықпен кері байланыс орнатқан дұрыс. Жергілікті деңгейде бюджеттік процеске қатысудан басқа, біз сіздермен жергілікті өзін-өзі басқарудың аумақтық кеңестерін құруға мүмкіндігіміз бар. Бұл Қазақстан Республикасының жергілікті өзін-өзі басқару және өзін-өзі басқару туралы заңының 39-шы бабы 7-ші тармағы. Жергілікті өзін-өзі басқарудың аумақтық кеңестері келесі функцияларды орындай алады. Мемлекеттің араласуын қажет етпейтін әр түрлі даулы жағдайларды шешу, азаматтардың өмір сүру жағдайларын зерттеу, азаматтардың қажеттіліктерін анықтау, жергілікті деңгейдегі мәселелерді шешу және жергілікті мемлекеттік органдарға араласуды сұрау. Сондай-ақ, жергілікті өзін-өзі басқару ұйымдарының аумақтық кеңестері сауалнама жүргізу және референдум сайлауына қатысу жұмыстарына қатысады. Тағы бір маңызды мәселе – белгілі бір территориялық аумақтың мәселелерін шешу үшін азаматтардың жиналысын өткізу. Ал жергілікті деңгейде мемлекеттік шаралар мен басқа да жалпы қалалық іс-шараларды ұйымдастыру. Шынымды айтсам, қазіргі уақытта мен өз тәжірибемде жергілікті өзін-өзі басқару ұйымдары белсенді жұмыс істейтін аумақтық кеңестерді кездестірмедім. Бұған объективті де, субъективті де себептер жеткілікті. Бірақ менің ойымша, оның жағымды жақтары да бар. Қазіргі кезде Қазақстанда жергілікті өзін-өзі басқару ұйымдарына қатысты заңнаманы өзгерту мәселесі талқылануда. Жергілікті өзін-өзі басқару ұйымдарының органдарының құрылымдарымен қосымша өкілеттіктер мен қосымша бюджеттерінің ауысуы туралы және мен бұл бастама оған жергілікті деңгейде аумақтық, ауылдық округтер, жекелеген ауылдар деңгейінде болуға мүмкіндік береді деп үміттенемін. Яғни белгілі бір аумақ үшін тиімді болатын шешімдер қабылдау. Өйткені жергілікті өзін-өзі басқару ұйымдарының көздегені белгілі бір аумақта тұратын халықты өз бетінше шешім шығаруға тарту. Бірақ менің ойымша, қазіргі кезде біз қоғамның қатысуын жүзеге асыралатын маңызды элементтердің бірі, маңызды құрылымдардың бірі, проблемаларымыз туралы айтылатын жер бұл қоғамдық кеңес. Менің көзқарасым қоғамдық кеңестердің құқықтық мәртебесі, қоғамдық кеңестер туралы заңнама деген бірінші бапқа негізделген. 8-ші тармақ бойынша қоғамдық кеңестердің ұсыныстарын Қазақстан заңнамасында көзделген шешімдер қабылдайтын және дәлелді жауап беретін квази-сот секторының субъектілері мемлекеттік органдардың қарауында міндетті болып табылады. Қазіргі уақытта бұл бізге үкіметтік шешімдерге әсер ету бойынша нақты өкілеттіктер беретін жалғыз бап болып отыр. Бұл бап бойынша мемлекеттік органдар бюджеттік бағдарламаларды талқылау үшін 10 жұмыс күні ішінде негізді жауап беруге міндетті, ал олардың басқа мәселелер бойынша қоғамдық кеңестердің дәлелді жауаптары мен ұсыныстарын беруге 30 күннен аспайтын уақыт беріледі. Бұл өте маңызды. Үшінші бап қоғамдық кеңестер туралы заң қоғамдық кеңестердің мақсаттары мен міндеттерін дәл анықтайды. Біз үшін ең маңызды міндеттер мыналар. Бұл республикалық және жергілікті деңгейде шешімдер қабылдауды талқылау кезінде азаматтық қоғам мүдделерін қамтамасыз ету және қоғамдық пікірді ескеру. Бұл орталық атқарушы органдар мен жергілікті өзін-өзі басқару ұйымдары органдарының сондай-ақ квазимемлекеттік сектор субъектілерінің азаматтық қоғаммен өзара іс-қимылын дамыту. Қоғамдық кеңестер өздерінің жеке пікірін ғана емес, сол топтардың пікірін,
құқықтық ережелер мен мүдделерді білдіруге міндетті. Олар осы немесе басқа да мемлекеттік шешім қабылдаумен бұзылуы мүмкін. Мемлекеттік органдармен де жұртшылықпен де өзара әрекеттесудің барлық мүмкін формаларын қолдануға тырысыңыз, әрі жаңаларын ұсыныңыз. Яғни біз қоғамдық кеңестердің мүмкіндіктері мен міндеттерінің жеткілікті кең ауқымын көріп отырмыз. Сіз қоғамдық кеңестердің қағидалары деп аталатын қоғамдық кеңестер туралы заңның 4-ші бабында олар тәуелсіз болу керек делінген. Мен олардың тәуелсіздігінің іргесі болып саналатын қоғамдық бірлестіктерді құру мәселелеріне және мәселелеріне қайта оралғым келеді. Ал 5-ші, мен басқалардың барлығын атамай-ақ қояйын, бұл қоғамдық кеңестердің жариялылығы. Яғни қоғамдық кеңестердің қызметі ашық болу керек. Демек, біз бұл туралы үнемі біліп отыруымыз керек. Қоғамдық кеңестердің қызметі туралы ақпарат мемлекеттік органдардың порталында жариялануға тиіс. Оның астында осы немесе басқа қоғамдық кеңес құрылады. Сол заңның 5-ші бабында қоғамдық кеңестің өкілеттіктері туралы айтылған. Бұл да өте маңызды мәселе. Меніңше бұл туралы өкінішке қарай білетін адамдар саны тым аз. Қоғамдық кеңестер мемлекеттік кәсіпорындардың даму жоспарларының орындалуын бақылау нәтижелері туралы есептерді талқылай алады. Нормативтік құқықтық актілердің жобаларын әзірлеуге және талқылауға қатыса алады. Жеке және заңды тұлғалардың өтініштерін қарайды. Заңнаманы жетілдіру бойынша мемлекеттік бағдарламаларға ұсыныстар әзірлеп, оларды енгізе алады. Қазақстан Республикасының кейбір нысандарында қоғамдық бақылауды жүзеге асырады. Біз олар туралы аздап сөйлесіп көреміз. Және олардың әрекет ету бағытында комиссиялар құрамыз. Қоғамдық кеңестер туралы заңның 7-ші бабында қоғамдық кеңестер мүшелерінің құқықтары мен міндеттері атап көрсетілген. Ең алдымен олар Қазақстан Республикасының заңнамасын сақтауға міндетті. Сонымен қатар жұртшылыққа оның қызметі туралы хабарлауға, жұртшылықпен белсенді қарым-қатынаста болуға және жыл сайынғы есептерді жариялауға міндетті. Бұл қоғамдық кеңес мүшелеріне әсер ететін шешімдер туралы хабардар етеді. Қоғамдық кеңестер туралы заңның 4-ші тарауы қоғамдық қатысуды жүзеге асыратын маңызды нысандардың бірі. Себебі ол қоғамдық кеңес шеңберінде қоғамдық бақылаудың формаларын анықтайды. Бұл жерде мен кішігірім ескерту жасағым келеді. Бұл қоғамдық кеңестер туралы заңда тек қоғамдық кеңестер бақылауды жүзеге асыра алады дегенді білдірмейді. Өйткені біз әңгімеміздің басында Қазақстанның бүгінгі заңнамасында нормаларды қамтамасыз ететін нормалар бар. Бұл қоғамдық бақылауды жүзеге асыруға мүмкіндік береді, әрі осы арқылы коммерциялық емес ұйымдар үшін де, азаматтар үшін де, жеке тұлғалар үшін де қоғамдық қатысу болмақ. Бүгінгі таңда заңнамада қоғамдық кеңестердің шеңберінде қоғамдық бақылаудың 4 нысаны атап көрсетілген. Қоғамдық мониторинг деген бұл қоғамдық кеңестер тарапынан мемлекеттік органдарды бақылайтын процесс. Қоғамдық сараптама деген, яғни қоғамдық кеңестер бастама көтеріп, мемлекеттік бағдарламаларға, үкіметтік шешімдер мен мемлекеттік қызметке, сондай-ақ түрлі деңгейде қабылданған нормативтік құқықтық актілерге республикалық және жергілікті деңгейде сараптама жүргізе алады. Және ең бастысы, қоғамдық кеңестер қоғамдық сараптама шеңберінде қоғамдық кеңестің жұмысына тәуелсіз сарапшыларды тарталады. Қоғамдық тыңдаулар өткізу. Соңғы уақытқа дейін қоғамдық тыңдаушыларға арналған рәсім нақты айтылмай келді. Бірақ қазіргі уақытта қоғамдық кеңестер шеңберінде қоғамдық бақылауды жүзеге асыру ережелері қабылданды. Біз оларға кейінірек тоқталмақпыз. Мемлекеттік органдардың есептерін тыңдау бұл да маңызды. Өйткені біз осы форманың шеңберінде қоғамдық кеңестер арқылы бір мезгілде не істелген туралы мемлекеттік органдардан ақпарат ала аламыз. Болашақта ескерілуге тиісті сыни пікірлер және белгілі бір әлеуметтік мәселелерді жоюдың шешімін ұсынады. Бұған дейін айтып кеткенімдей, қоғамдық кеңестер шеңберінде қоғамдық бақылауды жүзеге асыру тәртібін неғұрлым егжей-тегжей сипаттау үшін сол жылдың ақпанында Қазақстан Республикасы қоғамдық даму министрлігінің қоғамдық бақылау ұйымдарының ережелерін бекіту туралы бұйрығы қабылданды. Бұл жерде не маңызды?
Біріншіден, қоғамдық бақылау, бұл қоғамдық бақылау субъектісінің қызметі, қоғамдық бақылаудың нысаны, қоғамдық тыңдаулар, қоғамдық сараптама және мемлекеттік органдардың қоғамдық мүдделерді қорғауға бағытталған есептерін тыңдау. Яғни мұндағы басты мақсат біздің мүдделерімізді қорғау. Сонымен қатар, қоғамдық бақылау субъектісі мемлекеттік органның өзі емес, мемлекеттік органның қызметі. Яғни сіз бен біз қоғамдық кеңестер шеңберінде мемлекеттік органның қалай жұмыс істейтінін бақыламай, оның өзіне жүктелген міндеттерді, мемлекеттік бағдарламаларды қалай орындағанын, іс-әрекеттің қалай жүзеге асырылатынын және қандай нәтижеге әкелетінін көру. Қоғамдық бақылау субъектісі қоғамдық кеңес, сондай-ақ қоғамдық кеңестер атынан әрекет ететін коммерциялық емес ұйымдар мен азаматтар. Сондықтан мен сіздердің назарларыңызды мына мәселеге аударғым келеді. Өйткені меніңше бұл өте маңызды. Ол қоғамдық кеңестердің қолынан не келетінін нақты хабардар етеді. Бірақ мен олардың коммерциялық емес ұйымдар мен жекелеген азаматтарды өз қызметіне тартуға міндеттелгенін қалаймын. Онда қоғамдық кеңестер мен мемлекеттік деңгейде қабылданатын шешім процесіне біздің қоғамдық қатысуымызды қамтамасыз ететін тиімді құрал болмақ. Қоғамдық кеңестер аясында қоғамдық бақылаудың формасына аздап тоқтала кетейік. Қоғамдық мониторинг бұл мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік сектор субъектілерінің қызметіне қоғамдық бақылау тарапынан байқайтын қоғамдық бақылау рәсімі. Қоғамдық бақылаудың бұл түрін жүзеге асыру үшін біз үшін нені білу маңызды? Біріншіден, сіз бен бізде қоғамдық кеңес бекітетін жоспар болу керек. Қоғамдық бақылау объектілеріне сұраныстар керек. Қоғамдық бақылау нәтижесі. Бұл қоғамдық бақылау субъектілердің тиімділігін арттыру бойынша теріс салдары, ұсыныстар мен ұсыныстар бар қорытынды. Ұсыныс бойынша біз оларды мемлекеттік органдарға 10 күнтізбелік күн ішінде жібереміз. Яғни заңда бұл өте қатаң бекітілген. Яғни қоғамдық бақылау жүргізілгеннен кейін қоғамдық кеңеске және біз жұртшылыққа бұл ұсыныстарды тұжырымдайтында көп уақыт жоқ. Қоғамдық бақылау субъектісі 30 күн ішінде, яғни 30 күннен кешіктірмей, дәлелді жауап беру керек. Бұрын айтқанымыздай, егер мұндай ұсыныстар бюджет мәселелеріне, бюджет рәсімдеріне қатысты болса, онда мемлекеттік орган жауабын 10 жұмыс күнінен кешіктірмей беруге тиіс. Қоғамдық кеңестің төралқасы мемлекеттік органдарға жіберілген. Осы ұсынымдардың орындалуына бақылау керек. Менің ойымша, бұл да осы ережелерде қамтылған бұрын заңнамада болмаған. Бұл процедураны нақты бекітетін өте маңызды түсініктеме. Бұған қоса, менің ойымша, ұзақ уақыт бойы қоғамдық бақылау мен қатысу мәселесімен айналысатын қоғам қайраткері сияқты. Бұл қоғамдық мониторингте расында қолданыла бастайтын маңызды қадам. Қоғамдық сараптама. Бұл қоғамдық бақылау субъектілерінің арнайы білімді қолдануға негізделген қоғамдық бақылау рәсімі. Бұл ережені бекітетін жаңашылдық өте маңызды. Бұл қоғамдық кеңестер тәуелсіз сарапшылар мен жеке адамдарды тартылады. Ал соның ішінде тәуелсіз ұйымдар қоғамдық кеңес арқылы сараптама жүргізе алады. Я онша алыс жол емес. Қоғам қайраткері ретінде егер мен мемлекеттік бағдарламаны іске асыруда қандай да бір проблема бар екенін көрсем, онда сараптаманың жүргізілгенін қалаймын. Онда мен алдымен қоғамдық кеңеске жүгінуім керек. Дәлелдер мен бұған қол жеткізсеңіз, осылайша қоғамдық сараптама жүргізу қоғамдық кеңестің хаттамасында бекітілді. Осыдан кейін мен өз қаражатыма да өзге де қаржы көздерінен де тартып сараптама жүргізе аламын. Қоғамдық сараптама нәтижесі қоғамдық кеңес мемлекеттік органдарға ұсыну үшін қандай маңызды жайттарды ескеру қажет. Біріншіден, қоғамдық кеңес бастамашысының хаттамасынан үзінді жіберіледі де, оның негізінде мен қоғамдық сараптама жүргізе аламын. Сараптамалық комиссия қайтадан қоғамдық кеңестің шешімімен құрылады. Онда осы қоғамдық сараптаманы өткізу жөніндегі міндеттер бөлінеді. Сараптама нәтижесі қоғамдық кеңеске жіберілетін сараптау комиссиясының қорытындысы болмақ. Қоғамдық кеңес оны қарастырып қабылдайды. Әрине, қабылдау да, қабылдамау да мүмкін. Мүмкін түзетулер енгізер де, одан кейін пікірін мемлекеттік органға жіберуі мүмкін. Ал бұл пікір сараптама аяқталғаннан кейін, қоғамдық кеңесте талқыланғаннан кейін 10 күннен кешіктірілмей жіберілу керек.
қоғамдық тыңдаулар өткізу. Менің ойымша, бұл оны ұйымдастыру тұрғысынан сапалы жүргізудің ең күрделі формалардың бірі. Себебі қоғамдық тыңдауларды болжайды. Олар мүдделі тараптардың барынша қатысуын қамтиды. Барлығымыз білетіндей, қазіргі уақытта мәселені талқылау үшін адамдарды жинау бұл алғашқы қадам. Екінші мәселе бұл талқылауды сапалы түрде ұйымдастыру. Әргім тек сөйлеп қана қоймай, бір-бірінің көзқарасын тыңдайды, ортақ шешім қабылдайды. Біз оны ұсыныс ретінде тұжырымдадық. Бүгінгі таңда ережелер бізге келесі ережелерді ұсынады. Біз үшін қоғамдық тыңдауларды тиімді өткізу үшін назар аударуда келесі тармақтарға көңіл бөліңіздер. Біріншіден, уақыт пен өтетін жер туралы хабарлама, яғни ол кемінде 10 күн бұрын болу керек. Менің көзқарасым бойынша бұл аз. Мен 30 күнде белгілер едім. Өйткені қазіргі жағдайда 10 күнде барлығына хабарлау өте қиын. Яғни құқықтар мен заңды мүдделері бар адамдарға ақпарат жеткізу өте қиын. Екіншіден, нормативтік құқықтық актімен және шешіммен танысуға да 10 күн берілген жөн. Яғни қоғамдық кеңестердің жауапкершілігінде, егер біз қоғамдық тыңдаулар өткізу туралы шешім қабылдайтын болсақ, біз үшін бұл мемлекеттік актіні, мемлекеттік бағдарламаны, қоршаған ортаға әсерді бағалау лауды немесе кейбір шешімдерді жария ету ғана емес, біз үшін маңызды. Әкімдік немесе министрлік жоспарлап отыр, бірақ оны мүдделі тұлғалар оқитын етіп жасаңыз. Олар көріп, біліп, танысып, ұсыныстарын бере алу керек. Егер бұлай болмаса, онда менің ойымша мұндай тиімді пікірталастар мен пікірлердің болмауы мүмкін емес. Екенін бәріміз түсінеміз. Біз өзіміз түсінбейтін нәрсені қалай талқылай аламыз? Үшіншіден, қоғамдық кеңес әртүрлі шаралармен шектелмейді. Яғни, белсенді қатысуды қамтамасыз ету үшін кез келген қол жетімді шараларды қолдана алады. Менің көзқарасым бойынша бұл үйге бару, парақшалар таратуға дейін баруға болады. Сондықтан адамдардың көбі мен қызығушылық танытқан топтар шешім туралы біліп тыңдауға келіп, өз пікірлерін айта алады. Төртінші, қорытынды хаттамада теріс және оң бағалар, ұсынымдар мен ұсынылған шешімдер болуға тиіс. Осыдан кейін қорытынды хаттама да мемлекеттік органға жіберіліп, ол оған дәлелді жауап беруге тиіс. Және тағы да қоғамдық бақылаудың алдыңғы формаларындағыдай мерзімдер бекітіледі. Есептерді тыңдау. Бір жағынан алып қарағанда бұл форма формальды болуы мүмкін. Яғни олар келеді, тыңдайды, мемлекеттік орган есеп береді. Бұлайын шалғанда біздің әсер ете алуымыз күмәнді сияқты көрінеді. Бірақ егер біз формаларды енгізу ережелерін мұқият оқып шықсақ, онда бір мәселе бар. Бұл кезде қоғамдық кеңестер есепті қабылдауға да, қабылдамауға да құқылы. Менің ойымша бұл арандатушылық болса да позитивті қадам. Себебі ол қоғамдық кеңестердің рөлін күшейтеді. Ал қоғамдық кеңестер арқылы қоғамның рөлі күшейеді. Сондықтан мен осы жылдан бастап жұмыс істей бастаған жаңа ережелер әлі де қоғамның қатысуын күшейтуге мүмкіндік береді деп үміттенемін. Біз бұл мүмкіндікті жасай аламыз. Шешімдер қабылдау үдерісіне әсер ету осылайша. Бұл шешімдер сіз бен біздің өмірімізді жақсартатын бағдарламаларды жүзеге асыруға көмектеседі. Бірақ менің пікірімше, қазір бізге олардың дұрыс заң болып қабылданғаны маңызды емес. Бізге жеке азаматтарға, ұйымдарға ол заңдарды жақсылап түсініп алу маңызды. Бұл бізге белсенді болуға қажет. Өйткені қоғамдық қатысу деген ең алдымен әр жекелеген адамның қызығушылық танытып қатысқанын көздейді. Көп рахмет.